6 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Қазақтың қасиетті аспабы, құнды байлығы, таптырмас қазынасы, қос ішекті домбыра. Қазақ пен домбыра ұғымы ол егіз ұғым. Домбырамызды дәріптеп, әлемге танытатын жастарымыз көбейіп келе жатыр. Қасиетті домбырамыздың үні тек қана қазақ елінде ғана емес, дүниежүзіне жетіп жатқаны да өтірік емес. Және де бүгінгі менің осы сөзімнің айқын дәлелі әрине біздің мейманымыз болмақ. Өзіңді таныстыра кетсең. Менің атым Бесенбай Қалима, жасым онда. Қалима, танысқаныма өте қуаныштымын, жарайсың. Жалпы мінекей қос ішекті домбыра деп айтып жатырмыз. Домбырамен айналысып жүргеніне қанша жылдың қасы болып қалды? Домбырамен айналысып жүрген уақытым 2 жыл. Екі жыл, Қалима, қарап отырсам, біздің өрімтал бағдарламамыздағы ең кішкентай осынай меймандарымыздың бірі екен. Өзі 10 жаста, және де тәжірибесі де басқаларынан кем түспейтініне кәміл сенемін. Біз бұған дәлел ретінде Қалиманың өзінен эфирді бірден әсем бір күйден бастасаң деп сұрайтын едім. Әрине. Орындап берсең бізге? Әрине. Не орындайсың? Айта отыр. Көре ғылы керемет. Мал мархабат. Керемет, саған қол соғып қояйын. Жарайсың, Қалима, өте жақсы. Мінекей құрметті телекөрермен, өздеріңізде куә болып отырған шығарсыздар. Қалиманың он саусағы сылдырлап, барлық перненің барлығында жүгіріп ойнап тұр екен. Қалима, 2 жыл уақыт аралығында жалпы қанша күйді үйрендің? Мен 15 күйге жақын күй білемін. Ал үйренген күйлерінің арасындағы ең қиыны қандай болды? Сонымен бізбен бөліссең? Ең қиыны ерке сылқым. Ерке сылқым. Неліктен олай ойлайсың? Себебі ерке сылқымды өте тез және тоқтамау керек. Бір қате болса, уже күй бұзылып кетеді. Яғни ырқағы жылдам болғандықтан кәдімгідей бір үлкен назарды қажет ететін күй дейсің ғой. Өте жақсы. Ал жалпы жаңағы ойнаған көрігілі күйінің тарихы да тереңде жатыр, иә? Расымен де бұл кезінде өзінің анасының құрсағында бірге жерленіп, алайда тірі шыққан батыр жайында, иә? Иә. Керемет. Жалпы неліктен дәл
домбыра түрін таңдадың. Неліктен басқа аспап емес? Себебі әнім домбыраға жазылғанда, ол өзі жалы жүрмеу үшін мен онымен бірге домбыраға қатыстым. Кейінірек маған өзіме де домбыра өте қатты ұнады. Керемет, яғни сен өзіңе қалай туш еді. Белгілі бір жауапкершілікті сезініп, ініңе қамқоршы болайын деп бірге барғаның еді, алайда сенің де қызығушылығың ашылды дейсің ғой. Ал жалпы бұдан бөлек тағда бір аспап түрінде ойнайсың ба? Әлде тек домбыра ма? Мен тек я домбырамен, бірақ басқа хоббиларым бар. Бөлсе отыр біздің кішкентай өрендерімізбен. Домбырадан басқа мен тоғызқұмалақ пен футболға қатысамын. Осыдан басқа 4,5 жыл биге қатыстым. Бірақ футболға уақытым қалмаған соң мен осы жуырда қоя тұрдым. Жуырда қоя тұрдың, алайда болашақта тағда бастайым дейсің ғой. Иә. Десекте өте жақсы бір емес, мінекей өздеріңіз көріп отырғандай, бір неше істі бірге алып жүрген біздің 10 жасар қалимамыз. Қандай керемет, жарайсың біздің облысымызда осындай мәдениетімізді дамытып жүрген жастарымыздың қатары көбейіп келе жатқанының тағда бір дәлелі осы екен. Жалпы айтыс өнеріне келер болсақ, айтыс өнері домбырамен енді тығыз байланысты ғой. Айтысқа қатысқың келмей ме? Әлі ойланып көрмедім бе ол жағын? Ол жағын мен әлі ойлап көрмедім. Ал өзіңнің болашағыңды домбырамен байланыстырсам деген ой бар ма? Кішкене. Кішкене деген жауабыңды кішкене ашыңқырап айтсаң. Иә. Иә? Мен домбырамен аңыз үйірмесін қосқанда мен сол екеуіне қосылып қатысқым келеді болашақта. Өте жақсы, шынымен де өзіңнің дәл қазіргі айналысып жүрген нәрсеңді тастағым келмейді, әлде де болсын айналысқым келеді деген келеді екен. Өте жақсы, неге құрметті телекөрермен біздің экраннан ажырамаңыздар. Дәл қазір Қалиманың концерттегі бір қойылымнан сіздерге кішкене үзінді көрсетсек. Өте жақсы, Қалима, енді таныстыра кет, бұл концерт неден алынған үзінді еді? Қандай мерекеге дайындалдыңдар? Біз осы концертті... Есімде жоқ. Қай кезде түсірілген видео еді? Жаңа жыл бені. Жаңа жылда, жаңа жыл болса, демек есептік концерт шыға, солай ма? Иә. Өте жақсы. Видеода қосылған күй Ерке Сылқым болды. Иә, дұрыс. Өзің айтқандай қиын күйлердің бірі, және тек жалғыз өзің емес, топпен орында болтыр екенсіңдер. Бұл ансамбль ма жалпы? Иә. Оркестр? Қанша баласыңдар ол жерде? Өте көп. Өте көп. Енді саған мұндай сұрақ болсын, домбыраны өзің жеке ұстазбен үйрену, ол оңайырақ келетін сияқты, иә? Ал енді оркестрмен бірге, біраз баланың арасында күйді үйрену қалай жап? Осыны түсіндіре кетсең бізге? Қиын болады, себебі бір оркестрмен ойнасақ, өте көп бала қателесе, ағай сол күйді қайттан бастап орындау керек. Бір адамның кесірінен барлығы қайтадан орындау керек дейсің ғой. Иә.
бұл сендерге бәлкім сабақ болу үшін, енді ғармен қарай, шатаспас үшін жасалатын бәлкім нелердің бірі шығар. Жаза деп те айтуға болады, е? Кішкентай балаларға арналған. Жақсы, ендеше Қалима, жалпы біздің өрімтал бағдарламасында біздің талантты талантты өрендеріміз өздерінің өнерін көрсету үшін келеді. Сол үшін де дәл қазір тағы да бір орындау тартып берсең. Әрине. Өзің қалаған қандай? Әке толға өке. Жақсы, мархабат. Керемет, Қалима, жарайсың. Осы домбыра аспабын сенің бойыңа дарытып, үйреткен, тәлім берген ұстазың туралы айтсаң. Ол Жаслан Жанұлы. Ол өте керемет адам. Ол домбыраны жақсы және керемет түсіндіретін ұстаз болып саналады. Неліктен сен... Кәдімгідей ол кісі ғана үйретеді деп айтып отырсың, жалпы бәлкім екі жыл аралығында соған дәлел болатындай бір күшті керемет бір қимылдарын ба іс-әрекетін есіңе түсіріп айтып берсең жақсы болар еді. Біздің кішкентай өрендеріміз бәлкім осының арқасында домбыраға деген қызығушылығы одан әрмен артар. Өйткені бұлай айтып жатады ғой, ең бірінші кезекте білімді берген адам тәлім беруші, тәрбиешінің ісі маңызды деп. Бәлкім сендерге үйрету үшін бір жаза қолданатын шығар. Немесе сендер үйреніп шықсаңдар бір сыйлық беретін шығар алдыға қарай ұмтылу үшін. Біз домбырада болғанда ол бізге жарыс өткізеді. Кімде ең аз қате болады, соған ол сыйлық береді. Қандай сыйлықтар берді? Компит. Өте жақсы. Манадан бері айтып жатырмыз, жалпы қателер болса деп. Қандай қателер болу мүмкін домбыраны үйрену барысында? Мен мысалы домбыраны үйренгім келіп жатырмын. Қателері, егер қағыс қате болу мүмкін, немесе басқа нотаға басу мүмкін. Қағыс қате деген қалай ол? Қағыз, егер ерке сылқымды ойнасан, ол осылай істесе, ол қате болып саналады. Сонда қалай істеу керек? Бұның барлығын түбегейлі үйреніп түсіну үшін
домбыраны басынан бастап маған сабаққа бару керек шығар, иә? Иә. Қалима, өзіңнің арманыңмен бөлісе қойшы, кім болғың келеді өскенде? Мен өскенде мықты домбырашы болғым келеді. Яғни өзіңнің болашағыңды домбырамен байланыстырам дейсің ғой. Иә. Ал бұдан бөлек қандай пәндерді сүйіп оқисың мектепте? Шынымды айтқанда, маған барлық пәндер ұнайды. Ешқандай пәнді таңдамайсың, барлығын оқисың. Неке құрметті телекөрермен, немесе біздің Өрімтал бағдарламасы да өз шегіне жетіп қалған екен, өйткені бізге берілген уақыт таяп қалды десек те болады. Дәл қазір эфирімізді аяқтамас бұрын Қалиманың орындауында тағы да бір күй болсын, содан соң міндетті түрде өздеріңізбен қоштасамыз. Келесі кездескенше күндеріңіз сәтті өтсін. Балбарауке.